Гамбияда ұзақ уақыт президент болған Яхия Джамме, егер бүгін биліктен кетпесе, Сенегал мен Нигерияның қарулы күштері Гамбияға басып кіреді. Сенегал өкілінің мәлімдеуінше, бұл әрекетті болдырмау үшін Гамбия басшылығы шұғыл саяси шешім қабылдауы тиіс. Қазірдің өзінде осы жорыққа көмек ретінде Нигерияның 200 жауынгері мен әскери ұшағы Сенегалға келген. Бір кемесі Гамбиядағы нигериялық азаматтарды көшіруге көшкен. Гана тарапы бірнеше жасағын аттандырды. Айта кетейік, Сенегал күштеріне мұндай құзыретті Батыс Африкалық елдердің экономикалық қауымдастығы берген. Өткені бұл елде 90-да өткен президенттік сайлауда оппозицияның өкілі Адама Бэрроу жеңіске жетіп, Яхия Джамме қызметінен кетуі керек болатын. Алайда әуелде жеңілісін мойындаған мен артынан одан бас тартты.